Әжем айтқан ертегі челленджін Қазақ радиосының жүргізушісі Мұхамедияр Рашайдан қабылда. Қызым Мәриямға таза бола ертегісін оқып беремін. Дайынсың ғой, Мәриям? Бастайсыз. Үш жолаушы бір бұлақтың басында бір-біріне кез болыпты. Алаш. Не болды? Алашым бұлақ дегенде? Бұлақ деген ол ағын су. Бұлақ бір тастақ жерден шыққан, айналасы қалың біткен ағаш. Ағаштың жапырақтары бұлақтың үстіне төгіліп, суы мұздай салқын, шыныдай жылтылдап тұрған сонша әдемі таза бұлақ екен. Су шыққан жеріне бір қазандай тасты, біреу ойып қорғаныш қыл тасты су ағар жеріне жазу жазыпты. Онда былай делінген: әй жолаушы, болса осы бұлақтай бол деп. Манағы үш жолаушы бұлақтан су ішіп қанған соң жазуды оқып ойларын айтады. Біреуі саудагер екен, ол былай дейді: бұл жазылған ақыл сөз. Бұлақ күні түні тынбай ағып алыс жерлерге барады, бара бара кеңейіп үлкейеді. Бұған бірден бұлақтар қосылып сүйте-сүйте үлкен өзен болып кетеді. Бұлан мұрат сол: сен де адам, тынбай қызмет қыл, еш уақытта жалқауланып тоқтап қалма. Сөйтсең ақырында сен де зорайып мұратыңа жетесің дегеніме деп білемін, дейді бірінші жолаушы. Ал екінші жолаушы мүсәпір молда екен. Молда деген кім ол, қызым, білесің бе? Ол мешіттерде жұмыс істейді, құран оқиды. Сол кісі басын шайқап былай дейді: жоқ, мен олай ойламаймын. Бұл жазудың мағынасы сіздің ойлағаннан гөрі жоғарырақ болу керек. Бұл бұлақ кім-кімге болса да даяр, ыстықтағанды салқындатып, жанын рахаттандырады, сусағанның сусынын қандырады. Оны үшін ешкімнен ақы сұрамайды дейді, яғни ақша сұрамайды деген сөзде. Демек, біреуге жақсылық етсе, ол жақсылығыңды ешкімге міндет қылма десе керек, дейді. Ал үшінші жолаушы көркем келген бір әдемі жігіт екен, сен сияқты ма деп сұрайды екен. Сөйтіп үндемей тұрады. Жолдастары: сен не ойлайсың, деп сұрайды. Сол кісі жігіт былай: менің ойыма бөтен бір нәрсе келеді. Бұл бұлақтың суы бір орында тұнып тұр, шөп шалам түсіп жоғарыдан, лай қоқым болса бұған адам мен айуан мұнша ынтық болмас еді. Бұлақ күні түні тынбай ағып тазаланып тұрған үшін сол жерге адамдар келеді. Олай болса жазудың мағынасы былай екен: көңіліңді, бойыңды осы бұлақтай таза сақта. Бұлаққа қарасақ, күн түссе күннің, шөп түссе шөптің сәулесін көреміз. Көңілің сол сияқты сыртқа ашық көрініп тұрсын деген мағына береді, дейді әлгі әдемі жігіт. Менің ертегім осымен аяқталды. Эстафетаны Таңшолпан бағдарламасының жүргізушісі Назерке Нұртасқа жолдаймын.